Алға Қазақстан партиясының мүшесі мен Құлманова Күміс. Міне, бір тағы да бастады. Біздің активистерді қудалау, қамау, неге олар алдын ала қуат, қамайды, себебі олар бізден Алға Қазақстан оппозициялық партиясынан қатты қорқады. Халқым қорқпаңдар, билік бізден қорқып тұр. Соны түсініп тұрсыздар ма? Сондықтан алды да біздің белсендіміз Амангелді Жақинді 15 тәулікке, кімді Марат Мұсабаевты 15 күнге, и Русия Найманды 15 күнге қамады. Бірақ әлі де адамдардың бәрі де артынан еріп жүрген полициялар бар. Көпсін аңдып отыр, көпсінің артынан жүріп жүр. Соның бәрі нені көрсетеді? Билік бізден қатты қорқатындығын көрсетеді. Біз оған қуанамыз. Ол бізге бедел, түсінсеңіздер. Өйткені олар қорқпаса, бізді аңдып несі бар? Сондықтан билік қорқып тұрғандар сіздер, қорқып үйде отырғандарың жараспайды, ағайындар. Келіңіздер, қосылыңыздар біздің Алға Қазақстан партиясына. Міне, мен жүрмін ғой 5-6 жыл. Көзім шыққан жоқ, мұрным жарылған жоқ, аузым қисайған жоқ. Осы партияда жүрмін ғой. Сондықтан ол ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Егер қатты қорқып өз бойыңыздағы күдікті немесе жаңағы страхты, қорқынышты жеңе алмасаңыз, ең болмаса 2000-5000 теңгеден салып отырыңыз бізге. Бізге көмек беріңіз. Біз ары қарай жұмыс істейік. Біз үйрендік. Уже біз өзіміздің бойымызда қорқынышты жеңген адамдармыз. Сондықтан бізге қаржылай көмек беріңіздер. Ал егер де елім жерім деп қорғайтын патриот болатын болса, келіңіздер, қосылыңыздар біздің қатарымызға. Алға Қазақстан!